Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі психологиялық серкіту тренингін мен, психолог Шыныбекова Аягөз Пернебекқызы сіздерге өткіземін. Студенттер, енді сіздер көздеріңізді жұмыңыздар. Айналамыз тып-тыныш, ыңғайланып отырып алыңыз. Сізге өте жайлы, тып-тыныш, сіз менің даусымды естіп тұрсыз. Терең дем алыңыз, дем шығарыңыз. Терең дем аламыз, дем шығарамыз. Терең дем аламыз, дем шығарамыз. Сіз келе жатырсыз. Алдыңызда орман шықты. Көз алдыңызда елестетіңізші. Яғни ол қалың орман ба, әлде сирек орман ба? Оны өзіңіз таңдайсыз. Жақсы, таңдап болсаңыз, сіз келе жатырсыз. Алдыңызда жол бар. Сіз сол жолмен келе жатырсыз. Сол жол кең бе, әлде тар ма? Оны өзіңіз таңдайсыз. Таңдаңыз. Жақсы, жарайды. Өте жақсы. Жолды таңдап болсаңыз, келе жатырсыз. Алдыңыздан әмиян, кошелек көрдіңіз. Ол әмиянды аласыз ба, әлде алмайсыз ба? Оны да өзіңіз білесіз. Жарайды, жақсы шешім деп ойлаймын. Келесі, сіз келе жатырсыз. Алдыңызда үлкен қақпа көріп тұрсыз. Ал ол қақпадан секіріп өтесіз бе, әлде ашып кіресіз бе, немесе айналып өтесіз бе? Оны да өзіңіз шешіңіз. Жақсы, өте жақсы шешім деп ойлаймын. Жарайсыз, сіз әлі келе жатырсыз. Алдыңызда үй көрдіңіз. Ол үйге кіресіз бе, әлде кірмей айналып қасынан өтесіз бе? Өзіңіз біліңіз. Өзіңіз шешіңіз. Жақсы, жарайсыз. Сіз келе жатырсыз. Алдыңыздан құмыра көресіз. Құмыраны аласыз ба, әлде алмайсыз ба? Оны да өзіңіз біліңіз. Жақсы, жарайсыз. Қазір не таңдағаныңызды ұмытып қалмаңыздар. Жарайсыздар. Келе жатырсыз. Алыстан бір үйір жылқы көрдіңіз. Сол жылқыға жақындап барасыз ба, әлде айналып өтесіз бе? Өзіңіз шешіңіз. Өте жақсы шешім қабылдадыңыз деп ойлаймын. Енді алдыңыздан өзен көрдіңіз. Ол өзен жай толқынмен ағып жатыр ма, қалыпты боп, әлде шулап, толқындап, тасып жатыр ма? Оны да өзіңіз таңдаңыз. Жарайды, таңдап болсаңыздар, студенттер, еске түсіріп, естен шығармай, есте сақтап алыңыздар. Өйткені қазір сіздерге осы сіздер таңдаған дүниелерді, яғни таңдауларыңызға талқылау жасайтын боламын. Ал енді сіздер орман
орман таңдадыңыз. Ең алдымен ол орманның қалың сирегіне назар аудардық біз. Сол, яғни орман сіздің проблемаларыңыз. Алда кездесетін орман сирек болса, яғни сіздің проблемаларыңыз сирек болады. Одан тез өтесіз. Егер қалың орман таңдасаңыз, алда қалың үлкен проблема тұр деген сөз. Жол. Сіздің кеңдігіңіз немесе тарлығыңыз таңдаған жолыңызға сәйкес келеді. Әмиян. Ол сіздің ақшаңыз. Сіз әмиянды алған болсаңыз, алдағы уақытта сіздің ақшаңыз көп болады. Егер әмиянды алмасаңыз, қаржы жағынан қысылуыңыз әбден мүмкін. Қақпа. Бұл қақпа қиындықтан өтуіңіз. Қақпаны ашып кірсеңіз, қиындықтан жай өтесіз, яғни төзесіз. Ал секіріп өтсеңіз, қиыншылықтан қиналмайсыз. Ал айналып өтсеңіз, қиыншылықтан қашасыз. Ал студенттер, енді сіз үй. Ол өзіңіздің жанұяңыз, яғни сіз үйдің адамысыз, немесе үй шаруасына жоқсыз. Яғни сіздер үйді таңдаған болсаңыз, үйге кірген болсаңыз деген нұсқа болатын. Үйдің айналасынан айналып өту нұсқасы болған тұғын. Және де осы қайсысын таңдаған болсаңыз да, сіз яғни үйге кірген болсаңыз, егер өзіңізді жақсы сезініп, қарым-қатынасқа бір табан жақын, өте жақсы қарым-қатынас жасай алатын адам санатына жатқызуға болады. Және де өте мейірімді адам екеніңізді байқауға болады. Ал егер айналып өтсеңіз, көбінесе тұйықтау, кейде өз мәселелеріңізді шешуге келген кезде қиналатындығыңызды байқауға болады. Ал енді келесі құмыраға назар аударыңыздар. Құмыра ол сіздің ата-бабаңыздың байлығы. Ал жылқы, аттың қасына жақындасаңыз, сіз бақытты адамсыз. Айналып өтсеңіз, өз бақытыңыздан айналып кеткеніңіз. Өзен ол жай болса, сіздің мінезіңіз жайлы болғаны, ал шулап тасып жатырса, сіздің қаттылығыңызды білдіреді. Яғни студенттер, бұл жерде өзен қалыпты, жай болатын болса, сіздердің мінезіңіз жайлы болғаны, ал егер қатты толқындап, тасып жататын болса өзен, ондай болса сіздің де мінезіңіз құбылмалы, жаңағыдай қатты болады деген сөз. Ал енді балалар, яғни студенттер, осы психологиялық сергіту тренингін назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.